Ассалам алейкум, азиз оқушылар. Сілер мені көрсіп тұрғанынан жүда қуаншылыман. Сілер мені 4-ші класс математика сабағын басылаймыз. Бүгінгі темамыз бірліклер, мұңлықлар, миллионлар классы. Қанеке балаларым, кереклі құрал жарақларыңызды алып, жақылап, дыққатыңызды маған қаратып, бүгінгі сабағымызды басылаймыз. Таярсыз ба балаларым? Бәрекелі. Дәсілеп, үйге тапсырманы біргелікте тексеріп көрейік. 5-6 мысалылар берілген еді. 5-ші мысал. Өткен сабақта біріншіні түсіндіріп өттім. Екіншісі тап, солай, ізбе, із, бағана түрінде қосамыз. Демек, 7 бірлікке 4 бірлікті қоссақ, 11 бірлік болады. 11-дің бірі жазылады. 3 олыққа 7 олықты қоссақ, 10 болады. Және біріміз пене 11 болады. Демек, 600-лікке 200-лікті қоссақ, 8 болады. Және бір, ядымыздағы 1-менен 9 болады. Демек, қалғаларынан тап солайынша орылаймыз. Көрдіңіз бе, балаларым? Сілер менен, сілердің жуапларыңызда ұслайынша орыланды ма? Ондай болса, дұрыс орылағансыз. 6-ші мәселе. Атызда 12 килограммлық асқабақ, һәм 6 килограммлық қауын жетістірілді. Асқабақ қауыннан қаншаға ауыр, қауынның массасы асқабақтың массасынан неше мәрте кем? Орыладыңыз ба, балаларым? Жуабы менен салыстырайық. Демек, шешімі қауынның массасын тауып алу үшін асқабақтың массасынан алып тасладық. Демек, 6 килограмм қауынның массасы келіп шықты. Демек, 12-ні 6-ға бөлсек, ямаса, асқабақтың массасынан қанша есе кем екені қауынның массасын таудық. 12-ні 6-ға бөлсек 2, демек, қауын асқабаққа қарағанда 2 есе жеңіл екен. Сіздерде ұсылай орыладыңыз ба, балаларым? Онда дұрыс орылағансыз. Бәрекелі. Бүгінгі таза темамыз бірліклер, мыңлықлар, миллионлар классы хаққында болады. Бірінші мысал. Қараймыз кестеге. Классларға бөлінген бірліклер классы, мыңлықлар классы, миллионлар классы. Миллионлардың классы өзі 100 миллионлықлар, 10 миллионлықлар, 1 миллионлықлар болып классларға ажыратылған. Екіншісі мыңлықлар классы 100 мыңлар, 10 мыңлар, 1 мыңлар болып ажыратылған. Бірліклер классы болса 100-ліклер, 10-лықлар, бірліклер болып ажыратылған. Бірінші мысалды көрейік. 328 саны. Бұл 3 таңбалы сан. Бұл бірліклер классына кіреді. 8 бірлік, 2 онлық, 300-ліктен ұбарат. Тап ұсылайынша кестеге қарап классларды ажыратамыз. Екіншісі 625347. Үшіншісі болса миллионлар классы бар. Бұнда 126 миллион 281 мың 539. Демек, осы класслар арқалы таңба бірліклерге ажыратылады екен. Қалған санларымсам тап ұсылайынша орыланады екен. Көріп алайық қанекей балаларым. Көп таңбалы санды оқу үшін оның жазылуын оңнан шепке қарап, әр бірінде үшеуден сипыр болған классларға бөлінеді. Ақырғы шептегі класта 3, 2, ямаса 1 сипыры болуы мүмкін. Мысал, 3, 0, 0, 0, 6, 2, 4 санын оқын дейді. Жазуды оңнан шепке 3 сипырлы классларға ажыратамыз. Оңнан шепке қарай. Әр бір класс бірліктері санын һәм оған қосып класс атын айтамыз.
бірліклер классының аты айтылмайды. Мыңлықлар классы нөллерден ұбарат. Соның үшін оның аты айтылмайды. Демек, бұл санымыз былай оқылады екен. 3 624 000. Демек, қаран, бірліклер, оңлықлар, жүзліклер, қалғалары 0 000 000, 3 000 000-нан ұбарат екен. Миллионлар классы. Екінші мысал. Сабақлығыңызда қарап көрін. 700 000-лық, 3 10 000-лық, һәм 1 000 000-лық. 5 10 000-лық, һәм 1 000 000-лық. 400 000-лық, һәм 8 000-лық. 900 000-лық, 300 000-лық, һәм 5 бірліктен ұбарат санды жазын дейді. Қара, не санларды жазып шықтық. Демек, біріншіміз 734 000, екіншіміз 51 000, үшіншіміз 408 000, төртіншіміз 900 000, бесінші 305. Қалеген санды оның таңба қосылушыларының қосындысы менен алмастыру мүмкін. Мысалы, 804, 800, һәм 4-тен ұбарат. 804 000 болса, 800 000 қосу 4 000 деп жазуымызға болады. Тап ұсын мысалға ұқсас, үшінші мысалды давам еттіреміз. Әрбір санды таңба қосылушыларының қосындысы менен алмастырын. Демек, 402, 400 қосу 2-ден барат. Қане балаларым, табысылайынша қалғаларын өздеріңіз орылап жазып алын. Төртінші мәселе. Бір тауықтың 15, екіншісінің оған қарағанда 6-ға көп. Үшіншісінің болса, екіншісіне қарағанда 3 есе кем шөжесі бар. Үшінші тауықтың неше шөжесі бар? Шәртін түзіп алайық. Бір тауықтың 15, екіншісі болса, бірінші тауыққа қарағанда 6-ға көп. Үшіншісі болса, екіншісіне қарағанда 3 есе кем шөжесі бар. Демек, бізлерге бұл жерде екінші тауықтың қанша шөжесі, һәм үшінші тауықтың қанша шөжесі бар екенлігі белгісіз. Ұсыны табамыз. Демек, бір тауықтың 15 шөжесі бар екені белгілі, екіншісі оннан 6-ға көп екені белгілі. Екеуін қоссақ, 21 келіп шығады. Бұл екінші тауықтың шөжесі екені бізге белгілі болады. Демек, екінші тауықтың шөжелерінен екінші тауықтан қарағанда үшінші тауықта 3 есе кем дейді. Демек, 21-ді 3-ке бөлсек, 7 келіп шығады. Бұл үшінші тауықтың 7 шөжесі бар екені келіп шығады. Демек, тауықлар, бірінші тауықтың 15 шөжесі бар, екінші тауықтың 21 шөжесі бар, үшінші тауықтың 7 шөжесі бар екен. Түсіндік пе, балаларым? Жазып алым. Бесінші мысал кестеде жазылған санларды оқын. Демек, классларға ажыратылған. Бірінші класс бірліклер классы, екінші класс мыңлықлар классы. Бірінші класс бірліклер классы жүзліклер, онлықлар бірліклер. Ал екінші класс мыңлықлар классы болса, 100 000-лықлар, 10 000-лықлар, 1 000-лықлар. Демек, бірінші санды оқиық. 243 615. 5, бірінші класс, бірліклер классы, бірлік таңба, 5, 1 онлық таңба, ал 6 болса, 100-лік таңба болып есапланады. Ал екінші класс, мыңлықлар классында, 3 1 000-лық, 4
10 мыңлық, ал 2 болса 100 мыңлықтан ибарат. Қалған санларды қане өзлеріңіз бір көріп шығын, һәм орылан. 6-шы мәселе. Гүл дүканына гүллер алып келінді. Барлық гүллердің 3-тен 1 бөлегі гвоздика гүллер. Олар 30 дана. Дүканға барлығы болып, қанша гүл алып келінген. Демек, гүллер алып келінген екен. Оның 3-тен 1 бөлегі гвоздика екен. Гвоздикамыз 30 дана екен. Демек, біз барлық гүллер қанша алып келінгенін табуымыз керек. Демек, 3-тен 1-і 30 дана гвоздика гүллері болса, барлық гүллер қанша екенін табу үшін 30-ды 3-ке көбейтеміз. Түсіндік пе, балалар? Олай болса, жазың шешімін 30-ды 3-ке көбейтсек, 90 болады екен. Демек, алып келінген барлық гүллер 90 дана екен. Үйге тапсырма. 5-ші, 6-шы мысал. Сабақлығыңыздағы 20-ші бет. Бұл мысалдардың қалай орлана тұғылығы хақында түсінік беру дейін. 5-ші мысал. Демек, қаусырма араласқан әмелерді орылау. Шептен оңға қарай ізбе із тәртіппенен орылаймыз. Қаусырманың ішін орылап, үстіне жазың. Демек, мына жерде біреуін көрсетіп қойыппан. Қоссақ, 243-ке 127-ні 370 болады. 809-дан 370-ті алсақ, 439 болады. Қалған есапты да тап ұслайынша орылайсыз. 6-шы мәселе. Миуе жиын теріміне 120 оқушы, палыз өнімлеріне 10-нан 3 есе кем оқушы жәрдем берген. Барлық оқушылар жиын терімге жәрдем беру үшін барлық оқушылар қанша екенін табуыңыз керек. Сіздерге қысқаша түзіп бердім мәселені өзлеріңіз орылайсыз. Бұл жерде миуе жиын теріміне қатынасқан оқушылар анық, ал палыз өнімлеріне қанша оқушы қатынасқаны және барлық қанша оқушы қатынасқаны бізге белгісіз, соны табасыз. Оқушылар, үй жұмысы түсінікті ме? Олай болса, үй жұмысларыңызды орылап, мұғалімдерге жіберуді ұмытпаң. Ұсының менен бүгінгі сабағымызды жұмақлаймыз. Келесі сабақта көріскенше, қош, сау, саламат болың.